Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен ватрушка с творогом дайындайтын боламыз. Өте керемет, дәмді, жұп-жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, менің рецептім бойынша жасап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Ең алдымен жылы сүтімізді құйып аламыз. Оған 3 ас қасық қант саламыз. 1 ас қасық ашытқы, шым-шым тұз, 1 жұмыртқаны салып, осылай венчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Қалған ашытқымыз бен қантымыз толығымен еру керек. Сонан соң ұнымызды електен өткізіп қосатын боламыз. Алдымен жарты бөлігін қосып, венчикпен араластырып аламыз, немесе қасықпен. Сонан соң қалған бөлігін қосып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Ұнымыз шамамен 450-480 граммдай кетеді. Жұмсақ қамыр илейсіздер, сонда тесталарыңыз тез көтерілетін болады. Қамырымызды илеп алдық. Қолға жабыспау керек. Енді 2 ас қасық күнбағыс майын үстінен осылай құятын боламыз. Құйып, толығымен май қамырға сіңгенше тағы да илейміз. Енді дайын болған қамырымызды целлофанға салып, нықтырып қоямыз. Шамамен 1-1,5 сағатқа. Менде шамамен 1,5 сағат тұрды. Осылай болып көтерілді. Енді қамырымызды жаймен тағы да илеп жіберіп, теңдей бөліктерге бөлетін боламыз. Алдымен қамырды 2-ге бөліп алдым, сонан соң 1 бөлігін 6 бөлікке бөлдім. Осы мөлшермен істесеңіздер, шамамен сіздерде 12 дана ватрушка шығатын болады. Заттардың мөлшерін описание бөлімінен көре аласыздар. Және де достар, менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Сонда мен рецептімді бірінші болып көре аласыздар. Осылай бәрін дөңгелетіп дайындап аламыз. Сонан соң противенге пергамент қағазын жайып, үстіне қойып шығамыз. Осылай дайын болды. Енді бетін жауып, кішкене көтерілгенін тосамыз. Енді начинкасын дайындайтын боламыз. Ол үшін творог немесе сүзбеге қант, кукурузный крахмал, ванилин және де 1 жұмыртқаны қосып, шанышқының көмегімен біркелкі масса болғанша араластырамыз. Толығымен бәрі жақсылап араласу керек. Міне осындай масса болып дайын болды. Қамырымыз көтерілді. Енді ортасын осындай стаканның көмегімен ортасын осылай қоятын боламын. Тестамыз, қамырымыз, яғни стаканға жабыспас үшін стаканның түбіне майды жағып аламыз. Осылай барлық қамырымызды дайындап аламыз. Сонан соң үстіне дайын сүзбемізді, начинканы салатын боламыз. Шамамен 1 ас қасықтай салып шығасыздар.
барлығына салып шықтық. Енді бетіне жағуға бір жұмыртқаның сарысы мен бір ас қасық сүт құйып, жақсылап араластырып дайындап аламыз. Сонан соң үстіне осылай жағып шығамыз. Сол кезде біздің булочкамыз жылтырап әдемі болып көрінетін болады. Осылай дайын болды. Енді қызып тұрған пешке қоямыз. Пісіп шықты. Шамамен 25-30 минут 170-180 градуста пісіресіздер. Өте керемет болып шықты. Жүмсақ. Менің арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Рахмет.